Шымкентте 2023 жылы құрылыс басқармасы тарапынан 160 нысан салу көзделгені, бұл оның 95-і тапсырылмақ. Жалпы бюджет есебінен бұл жұмыстарға 141,9 миллиард теңге қаралып отыр. Бұл туралы құрылыс басқармасының басшысы баспасөз отырысында мәлімдеді. Спикердің айтуынша, жоспарланған жұмыстар уақытылы және қарқынды жүруде дейді. Сондай-ақ, биыл қалада 18 инженерлік инфрақұрылым нысанына құрылыс жүргізілген. Биыл оның 13 нысаны іске қосылады дейді Мадияр Байымбетов. Жалпы, құрылыс басқармасы негізгі міндеті, қалада бюджет есебінен тұрғын үй және әлеуметтік бағыттағы нысандардың құрылысын жүргізу жүктелген. Жалпы басқармада 2 индикатор бекітіліп отыр бүгін таңда. Оның бірі тұрғын үйдің пайдалануға беру көрсеткіші болатын болса, екіншісі мынау құрылыстың көлемі, жұмыстарының көлемі. Яғни тұрғын үй мәселесінде, мына слайдта көріп отырғанда, биыл жалпы 130 мың шаршы метрді бізге тапсырып жүктеліп отыр. Бұл уақытта біз жұмыс жасап отырмыз. Екінші көрсеткіш бұл құрылыс жұмыстарының көлемі. Көріп отқандарыңызды 231 миллиардқа осы жылға жаңа құрылыстың жұмыстарының көлемін атқаруымыз керек. Бұл бағытта да біз жұмысты жоспарға сәйкес жасап келе жатырмыз. Жалпы екінші слайд. Мына көріп отқандарыңыздай биылға басқармамен 121 жоба, яғни 160 нысан қарастырылып отыр. Бұл нысандардан біз биылғы жылы 95 нысанды осы жылдың соңына дейін аяқтау жоспарымызда болса, 65 нысан ол жоспарға сәйкес келесі жылға өтпелі. Жалпы көріп отқандарыңыздай негізгі бағыт тұрғын үй басқармаға бөлінген 140 миллиардтың бүгінде 46 миллиард немесе 33% тұрғын үй құрылысына бағытталып отыр. Себебі қалада өздеріңіз білесіздер, мына үлкен 3-ші мегаполис болғаннан кейін мына тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтардың саны бүгінде едәуір өскен. Жалпы оның ішінде мынау арендалық тұрғын үйлерге бүгін қала көлемінде 50 мыңға жуық азаматтар кезекте орналасса, мынау отбасы банкі арқылы, салымшылар арқылы бұл жалпы Шымкент қаласы 170 мыңға жуық азаматтар үй кезегінде тұр. Осы жаңа айтып өткендей тұрғын үй бағытында бүгінде бірқатар жұмыс жасалып отыр. Бұған дейін ондай көрсеткіш болмаған. Жалпы биылғы жылы біз 98 үйдің құрылысын бастап отырмыз, ол 4090 пәтерді құрайды. Бұл бағытқа жаңа айтқанда 46 миллиард теңге бағытталып отыр, 33% жоқ көрсеткіш. Бұл үйлердің негізгі орналасу құрылыс алаңдары Тұран, Бозарық, Ажайық мөлтек аудандары. Осы үйлерден біз биылғы 98 үйден жоспарымыз 7 үйді пайдалануға тапсырып жоспарлап отырмыз. Бұл жұмыстардың бәріне қаржылар қарастырылып отыр. Жалпы жыл соңына дейін бұл жұмыстар атқарылады. Бүгінде жалпы осы аталған 98 үйдің слайдты көріп отырғандай 46 үй ғана бұл арендалық үйлер болса, мына жұмыс істейтін жастарға берілетін, қалғанның бәрі бұл кредиттік тұрғын үйлер. Жалпы осы жылы қала бойынша тұрғын үй көрсеткішін біз тапсыру 1,73 миллион шаршы метр жоспарлағанбыз. Бұның 64% мынау көпқабатты тұрғын үйлер болатын болса, 36% бұл жеке тұрғын үйлер. Осының ішінде жаңағы атап өткенде 230 мың шаршы метр көпқабатты тұрғын үй, бұл 21% құрайды, 1,73 миллион. Осы жұмыстар біздің жоспарымызда болып отыр. Дәл сол сияқты келесі бағыт инженерлік желілер. Осы біз құрылыстарға тартылатын инженерлік желілер қала бойынша 18 жоба қарастырылған. Бұл жобалардан 13-ін осы жылы тапсырамыз. Бұлар да сол жаңа көрсеткендей Бозарық, Тұран, Ақжайық әкімшілік іскерлік орталығы дейміз. Осы жерлерде орналасқан жобалар. 13 жобаны осы жылы аяқтаймыз, 5 жоба келесі жылға өтпелі. Бұл бағытта да жұмыстармен келе жатыр. Келесі бағыт бұл білім саласы бойынша. Білім саласы бойынша біз биыл 7 нысанның құрылысын жүргізіп отырмыз. Жалпы мектептер, техникалық кәсіптік білім нысандары, қосымша білім беретін нысандар. Жалпы осы нысандардан 6 нысанды тапсыру жоспарлағанбыз. Бір нысан келесі жылға өтпелі. Ол Тұран мөлтек ауданындағы оқушылар сарайы. Бүгінде бұл білім саласы бойынша өздеріңіз білесіздер, өткенде қала күнінде 45-ші мектеп тапсырдық.
оқушылар сарайын тапсырды, қалған жобалар жыл соңына дейін тапсырылатын болады. Мемлекет басшысының тапсырмасымен бізде қалада ұлттық жайлы мектеп пилоттық жобасы бойынша 18 білім ұяларының құрылысы қарастырылып отыр. Оның 12 нысаны осы жылы бастап келесі жылы аяқталу жоспарланған болса, 6 жоба келесі жылы аяқталып, 25-ші жылы аяқталады. Жалпы бүгінде 12 жобаның 8 жобасында жұмыстар басталды. Жаңағы қоршау дайындық жұмыстары. Қалған 4 жоба бойынша мемлекет сатып алу конкурсы өтіп жатыр. Келесі бағыт бұл бізде мәдениет саласы бойынша өздеріңізге белгілі мынау Шымкент Сити шағын ауданында конгресс холдың құрылысын 2020 жылдан бастап жүргізіп отырмыз. Осы жылы аяқтайтын боламыз. Жалпы бүгінде құрылыстың дайындығы 70% құрайды. Жалпы мына қазан айында толығымен аяқтап, мына елдің игілігіне беру жоспарлап отырмыз. Келесі бағыт бұл төтенше жағдайлар. Мына төтенше жағдай бойынша бізде де жұмыстар қарқынды жүріп жатыр. Бұған дейін бұндай да көрсеткіш болмаған. Осы жылдың өзінде біз 3 мынау өрт сөндіру деполардың құрылысын жүргізіп жатырмыз.